Сыр әйелдердің қатарын көбейтіп, мүмкіндігін кеңейту мемлекет басымдық беріп отырған бағыттың бірі. Осы орайда бүгін Таразда әйелдер фестивалі өтті. Кәсіпкер қыз-келіншектер бас қосқан шарада қолдан шыққан туындылар көпшілік назарына ұсынылды. Сондай-ақ кәсіптің көзін тапқан нәзік жандылар өзара пікір алмасып, шеберлік сағаттарын өткізді. Бүгінгі фестивальге Гүлмира Уатаева Жамбыл ауданынан келген кәсіпкерлердің бірі. Бұл кісінің қолынан шыққан туындылар ерекше әдіс арқылы дайындалады. Яғни резин арт техникасы бойынша эпоксидті смаладан түрлі бұйымдар, қабырға сағаты, картина, кәдесыйлар жасайды. Бұл кәсіптің көзін тауып дөңгелетіп отырғанына 2 жыл уақыт болыпты. Бүгінде өнімдеріне сұраныс та бар. Кәсіпкер қолдан жасалған дүниелерін сұраныс бойынша Қырғызстан және Қытай елдеріне жеткізеді. Басқа саланың өзінде даму керек, бір орында қалмау керек. Сондықтан бұған дейін гипспен де айналысқамын, той саласымен, басқамен соңынан өсіп өне берейін. Осы интернеттен көріп, осылай жақсы дүниелер жасап жатқан көріп, мен де осыны обучение өтіп, арнай Алматыдан қазір осымен айналысып жатқан жайым бар. Фестиваль жергілікті әйел кәсіпкерлер өздерінің төл өнімдерін халыққа ұсынған көрмеден басталды. Олардың қатарында экологиялық таза косметика, қолөнер бұйымдары, ұлттық нақышта тігілген көрпелер және қолмен пісірілген тәттілердің түр-түрі көздің жауын алады. Келуші қонақтар ұсынылған бұйымдарды тек тамашалап қана қоймай, ұнағанын өзіне алуға да жағдай жасалған. Өз кәсібін бастап, өз кәсібін жолға қойып, содан бір үлкен жетістіктер көрген кәсіпкерлер, жас кәсіпкерлерге болмаса осы фестивальға қызығушылық танытқан қыз-келіншектерге соның бәрін үйретіп, айтып, өз қатарымызды көбейтсек деген мағынада сонда бір армандарды орындап жатырмыз. Сонымен қатар іс-шарада іскер қыз-келіншектер өзара пікір алмасып, шеберлік сағаттарын өткізді. Келбет Шәмші, Тілеуқабыл Саржан, Айқын Ақпарат.